16 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, қадірлі телекөрермендер. Өздеріңізге белгілі, қоғамымызда әртүрлі реформалар жүріп жатыр. Соның бірі отбасылық тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу. Әйелдер мен балалардың құқығын қорғау жөніндегі заңнаманы күшейту және жауапкершілікті күшейту. Әйелдер мен балаларға қатысты қылмыстарға немесе әкімшілік құқық бұзушылықтарға. Міне, бұл заңның жалпы талқылануы сізбен біз өзіміз куә болдық. Әлеуметтік желіде, бұқаралық ақпарат құралдары арқылы да көптеген адамдар, кейбір адамдар бұл заңдарға енгізілетін өзгерістерді қолдаса, кейбіреулер бұл біздің қазақтың қоғамына жат өзгерістер деп те өздерінің пікірлерін білдіріп жатты. Алайда қандай да қарсылық болмасын, бұл заңның құқықтық мемлекет құрудағы қажеттілігі керек міндетті екендігі біздің барлығымызға ол міндетті. Сондықтан ол заңның бүгінгі күнде қабылдануы бұл заңдылық деп білеміз. Бұл құқықтық мемлекет құрудағы біздің жасаған батыл қадамдарымыздың бірі деп білеміз. Бүгін міне аталған заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізілді, президент қол қойды. Жалпы бұл қандай өзгерістер? Әйелдер мен балалардың құқығын қалай қорғайды бұл заң? Міне бүгін бағдарламамызда осы тақырыпты біз молынан сіздерге баяндап беруге тырысамыз. Спикерлермен таныс болыңыздар. Маңғыстау облыстық сотының қылмыстық істер жөніндегі сот алқасының төрағасы Елемесов Бауыржан, қош келдіңіз. Және де Ақтау қалалық әкімшілік құқық бұзушылық істер жөніндегі мамандандырылған соттың төрағасы Бошағұлов Қаржау. Қош келдіңіздер, құрметті спикерлер. Жалпы әңгіменің барысы өздеріңізге түсінікті. Енді өзіңіз бастасаңыз, Бауыржан мырза, жалпы бұл заңның қабылданып президенттің қол қойғанына міне 3-4 күн өткен сияқты, алайда күшіне енген жоқ әлі де болса, сондықтан қандай жаңашылдықтар әкелді бұл заң? Жалпы мына ел президентінің сайлау алды өзінің программаларын бір ретіндегі, мына демократияның шынайы белгісі ретінде әйелдердің құқықтары мен балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету барысында, ер адамдар тарапынан агрессиялық әрекеттерге жол бермеу барысында және демократияның негізінде гендерлік теңдікке және адам құқықтарын сақтауға бағытталған осы заңды қабылдауға негіз болып, негізінен әкімшілік және қылмыстық істерге кейбір заңнамалық актілерге қол қойылды осы ағымдағы жылы 15 сәуір күні. Бірақ әлі күшіне енген жоқ, осы жақын арада күшіне енген. Ол бұқаралық ақпарат құралдары арқылы тиісінше халыққа жеткізіледі. Бұл бағытта да соттармен біраз жұмыстар жүріп жатыр. Әкімшілік құқық бұзушылық жасаған жаңа жауапкершілігі үшін және қылмыстық жауапкершілігі үшін заңдар қатайтылды. Бұрынғы бас бостандығынан шектеу жазалары қолданылатын қылмыстық істерге олар алынып тастап, тек қана бас бостандығынан айыру. Бұрын 20 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазалары тағайындалған жазалар алып тастап, тек қана өмір бойына бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Енді аса ауыр қылмыстар бойынша. Бауыржан Жамытбайұлы, осы жерде нақтылап айта кетіңізші, жалпы статистикаға да тоқталып өтсек, үңілсек. Жалпы статистикаға тоқталып өтсек, өткен жылы аталған бағыттағы семья арасында туындалған жанжалдың нәтижесінде орын алған қылмыстық құқық бұзушылықтар 25 қылмыстық іс қозғалып, қылмыстық іс бойынша жаңағы соттардың үкімі шыққан. Биылдың өзінде енді осы бір нені 90-далғандағы 3 айдың өзінде қазір 38 қылмыстық іс тіркелген. Сонда алып қарағанда енді бұл 50%-ға көбейіп тұр ғой. 25 қазір 38 40-тай болып тұр ғой. 25-ке тағы 25 қосылып тұр. 25 емес, енді 12-13 қосылып тұр. 13 қылмыстық іс, сонда 38 болып тұр. Ал әкімшілік облыс бойынша 257 ма, 235, а биыл 417.
Осы тек қана 90-ның өзінде. Қылмыстық құқық бұзушылық, қылмыстық әрекетте өсіп тұр, әкімшілік құқық бұзушылықта. Әйелдерге, балаларға қатысты өсіп тұр. Отбасылық мына жанжалдың нәтижесінде туындаған. Енді сіз қалай ойлайсыз? Енді біраз жылдан бері жұмыс өтіліңіз бар. Осы қылмыстық салада сіз өзіңізді майталманы болған судьялардың бірісіз, қазір алқаның төрағасы болып отырсыз. Заңның күшейтілуі ол қоғамдағы адамдардың санасына әсер ете ме? Талай заңдар күшейтіліп жатыр ғой, сіздің өзіңіздің жұмыс практикаңызда көріп жүрсіз ғой. Енді бұл жаңағы заңға қатаңдату бірнеше осы бағыттағы институттардың жұмыстары, соттардың, ішкі істер министрінің, прокуратураның және де жаңағы басқа да институттардың әлемнің нелерін алып, тәжірибесін алып, осылай ғана тек қана жаңағы қоғамдық қатынастар саласындағы агрессорлардың қылмыстық белсенділігін төмендетуге қол жеткізуге болады деп есептеп, енді сол бағытта бұны нетіп отыр. Бұны бірнеше институттар, әлеуметтік институттар зерттей келіп сол қорытындыға келген дейсіз. Басқа озық елдердің жаңағы тәжірибелерін алып қолданып, осындай жаңағы неге батыл шараға барып отыр деп өзіміз. Рахмет. Енді жалпы өздеріміз білеміз, қоғам болғаннан кейін қоғамда шиеленіс болып тұрады. Сол жалпы біздің президентіміздің де айтатыны, отбасылық институтты, отбасылық идеологияны біз дәріптеуіміз керек. Ең бірінші ол ұсақ түйек бұзақылықтардан, ұсақ түйек үйдегі айқай керістен басталады. Енді Қаражоқ Қазтұрғанұлы, осы орайда өзіңізге мен сұрақ қойғым келеді. Көбіне жаңа алқа төрағасы айтып кетті, көбіне жас жанұялар, жалпы жанұялар, отбасылар әкімшілік құқық бұзушылық туралы оларда көп болып тұрады, әкімшілік құқық бұзушылық. Енді әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің қандай баптарында отбасылық тұрмыстық зорлық зомбылықтың көрінісі бар? Қай баптары айтып атап айта аласыз? Енді мен сөзім басында тоқталғым келеді. Мында біз қазақ халқында бір мақал бар, жаңа отан отбасынан басталады деген. Осында жаңағы барлық осы қоғамда болып жатқан жағдайлардың бәрі осы жаңағы бала отбасы қалай тәрбиеленеді, жасы содан өзіне сол тәрбие бойынша жаңағы өскеннен кейін сол бағытта жаңа әрекет жасайды деп ойлаймын. Енді бұл жерде мен тоқталғым келіп отырған әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінде жаңағы 5 бап бойынша жаңағы отбасы тұрмыстық қатынастар арасында құқық қарсы әрекеттер бойынша жауапкершіліктер көзделген. Мысалы, оны айтып өтетін болсақ, 73 бап бойынша жаңа отбасы тұрмыстық қатынастар арасында құқық қарсы әрекеттер. 73 баппен сол 71 бабымен жаңа денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтіру әрекетімен жауапкершілік көзделген. 73-те 2-ші бабы ұрып соғу бабы. 4-ші 461 жаңағы полиция органдарының қорғау нұсқамасын қояды. Жаңағы бірнеше рет осы құқық бұзушы барғаннан кейін жаңағы құқық бұзушыға қорғау нұсқамасын қоюға мәжбүр болады. Себебі келешекте алда уақытта сондай құқық бұзушылық қайталамау үшін. Одан кейін жаңағы құқық бұзушының мінез құлқына сот белгіні ерекше тараптар бұзу деген бап бар. 660-тың 2-ші бөлігі. Бізде жаңағы сотта істерді сотта қарау барысында жаңағы мінез құлқына қарап ерекше талаптар бекітеміз сот қаулысымен. Соны бұзған жағдайда осы жаңағы 660-тың 2-ші бөлігі жауапкершілік көзделген. Енді осы қоғамда болып жатқан қазір келеңсіз жағдайлар көбі жаңағы мен алдында да айтып өткенде отбасынан басталып отырған жағдайлар. Енді осы бір-екі күн бұрын ғана президентіміз бірнеше заңға өзгерістерін толықтырып енгізді. Соның ішінде бүгінгі тақырыпқа байланысты отбасы тұрмыстық қатынастар арасында құқыққа қарсы әрекеттер, осы бойынша жаңа әкімшілік құқықтар жөніндегі кодекске, жаңа қылмыстық кодекске өзгерістер енгізілді. Бұл жерде айта кететін жағдай жаңа екі бап, жаңа алдында айтып өттім, 73-те 1 денсаулық қасақана жеңіл дәрежеде зиян келтіру, 2-шісі ұрып соғу 73-2. Осы баптар әкімшілік құқық туралы кодексіне алынып қылмыстық кодексіне берілді. Бұл жерде жаңағы беру мақсаты ұрып соғу жеңіл жарақат болса да сол берілді. Жеңіл дәрежеде жарақат болса, ұрып соғу жарақаты болмай, бірақ жаңағындай қол жұмыс әрекеттер болса, осы екі бапты қылмыстық кодексіне беріп, сол қылмыстық іс арқылы жаза тағайындау қаралады ар жағында. Енді менің ойымша бұл беріп жатқан себебі мына Ақтау қаласы
әкімшілік құқықтар және сотында мысалы келтіретін болсам, өткен жылмен еш жалпы жылына неше сондай баппен неше әкімшілік құқық бұзушылық туралы іс қаралады? Мысалы 2020 жылы 767 іс қаралды. Сосын 3 аймен салыстыратын болсақ, осы жылдың 3 аймен өткен жылмен салыстырғанда мысалы өткен жылы 216 іс қаралса, биыл сондай уақытта 3 айдың ішінде 351 іс қаралды. Соның ішінде жаңа сот қылмыстық кодексіне берілген баптарда 73-те бірінші бап бойынша 30 іске көбейді. Мысалы бұрын өткен жылы 76 іс қаралса, биыл 106 іс қаралды. Оның барлығы енді қылмыстыққа беріледі де, қылмыстық істер күрт өседі деген сөз ғой. Бауыржан Жөмпеев, солай емес па? Иә, ол енді қылмыстық жазасы, олардың жазасы да ауырлайды. Сосын оны жауапкершілік тартылғаннан кейін салдарлары да бар, алда ескеретін жаңа құқық бұзушыларға. Сондықтан да осыны біз ойлаймыз, енді қала тұрғындары, республика тұрғындары өздерінің қаперіне алу керек. Бұл баптар бойынша да жеке айыптау бола ма, қалай ойлайсыз? Себебі бұған дейін де ұрып соғу бойынша, егер өзі бұрын жолдасы мысалы жәбір көруші арыз жазбаса, іс қозғалмайтын еді әкімшілік, бірақ артынан өзгеріс енгізілді де, көршісі телефонға түсіп алса, немесе көршісі естіп қойып жаңа полиция қызметкерлерін шақырса, онда сотқа дейін барып жүрді. Органдарға тіркелсе, полицияда солай да, сондай да жәбірленушінің арызы қажет емес қарастырылды. Әрине, міне соны біз көрермендердің құлағына алтын сырға қылып айтқымыз келеді. Біздің жанұямыз, біздің жанұямызға араласпаңыз, өзіміз білеміз дейтінде көп. Әрине, әйел адам болғаннан кейін ол ер адаммен ары қарата өмір сүретін ойлайды да, жоқ, мен арыз жазбаймын деп жатады. Сондықтан қандай да бір үйіңізде шиеленіс туып, кикілжің туып, оны не көршіңіз, не көше өтіп бара жатырған қандай да бір тіпті сізге бейтаныс адам көріп те оған полиция қызметкерлерін шақырса, жауапкершілік бар, оны ұмытпаңыздар. Ал ол жауапкершілік қазір, егер ұрып соғу болса, тіпті мүлдем жаңа әйелдің ұрып соғып жатса, онда ол қылмыстық әрекет болып табылады. Қылмыстық кодекс арқылы жауап беретіндеріңізді құлағыңыздан шығармағаныңыз жөн деп ойлаймын. Енді Бауыржан Жәмпайұлы, осы жерде сізге сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы негізгі заң 15 заңнамалық актісіне өзгерістер мен толықтырулар енгізіпті. Оның ішінде 7 кодекс, 8 заңға өзгерістер енгізген. Енді сіздердің қылмыстық істер қарайтын судьялардың негізгі жаңағы өздеріңіздің заңдарыңыз бұл қылмыстық кодекс. Қылмыстық кодекске қандай нақты баптарға өзгерістер енгізді? Бұрын қандай болды, қазір қандай болды? Санкциялар бойынша айтып өтсеңіз. Жаңағы 99-шы баптарға мысалы 106-шы баптар, 120-шы бап, 121-шы бап, 124-шы бап жаңағы барлығына осылардың өзгерістері. Иә. Жаңағы сексуалдық сипаттағы жасөспірімдерге қатысты. Оларға қарсы жыныстық тиіспеушілікке қатысты сондай әрекеттер жасау, кісі өліміне алып келген баптар жаңа 99-шы баптар, 106-шы баптар абайсызда кісінің өліміне алып келген ауыр дене жарақатын келтіру нәтижесіндегі осы негізгі баптар осы жаңағы жасөспірім жаңа убийство малолетнего дейді ғой, жасөспірім өліміне алып келген ол енді ондай қылмыстық іс әрекеттер жасаған дәлелденген жағдайда ол адам өмір бойына бас бостандығынан айырылады. Сосын жаңағы не педофилия дейміз, жаңағы сексуалдық сипаттағы әрекеттер жасаған жаңағы жас балдарға қатысты қылмыскерлерге де өмір бойына, тек қана өмір бойына бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалады. Ал бұрын ауыр дене жарақатын келтірген жасөспірімге неге жаңағы отбасылық